Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Шілденің 12-сі, 10-нан 45 минут кетті. 2023. Кеше бір видео салғам боқтанып. Ол жерде бір кісілер қудың, массың ба, анау мынау деп жазыпты. Негізі бұқалар шығаруымыз керек болған. Заказ қабылдаймыз. Үйден келіп сойбасаңыздар 2300, жеткізіп беру қарастырылған. Жеткізіп беретін болсаңыз, таксидің ақшасын, сосын мынау қасап дегеннің ақшасын өздеріңіз төлейсіздер. Өзім соя алмаймын жалғыз. Кеше қалжыңдап, қызық үшін айтқанмын ғой, жаныма адам керек, соның ақысы, жететін таксидің ақысы. И болмаса өздеріңіз келіп сойып алсаңыздар, тіпті жақсы болады. Адрес: Жетісу облысы, Ақсу ауданы, Көшкентал ауылы. Енді бұқалардың енді айтудың керегі жоқ, видеодан мал танитын адам таниды. Бұл бұқа туралы әңгіме айтудың керегі жоқ, анандай мынандай деудің керегі жоқ. В общем, осы. Сосын менің кеше боқтанған себебім мынау Тик Ток, Ютуб нелерде ше, сондай боқтанған, қуған нәрсені жақсы көреді екен. Біз осындай адам құсап дұрыстап сөйлесек, оны не ешкім көрмейді, көп адам көрмейді, бір біріне жолдамайды. Ал кеше сөйтіп сынап едім, біраз адам көрді. Иә, жарайды, демек, ол нәтижесін берді. Бүгін соны түсіндіріп қояйын. Мен ешқашан ішкетін, шегетін адам емеспін, боқтанғанды да дұрыс көрмеймін. Просто мен енді Тик Ток, Ютуб бәрін көрсем, именно сондайларды адам қызықтап көреді екен. Жай жай былай айтсаң, көп ешкім көрмейді, елге қызық емес. Сосын солай жасадық. Енді ана қорада да бұқалар көрсетемін. Салмағына қарай, өздеріңіздің керектеріңізге қарай заказ берсеңіздер болады. Бұйыртса, қазір мен осы жүктеймін. Жүктеп бола салып, тікелей эфирге шығамын, нөмір қалдырамын. Телефон нөмір 8 707 680 60 66. Алматы, Талдықорғанға жеткізіп беру қарастырылған. Ең дұрысы, келіп сойып алсаңыздар. Соятын жері, лебедка, ара пара бәрі бар. Көмектесеміз, келісеміз. Я, енді баға өзгермейді, баға одан төмен бере алмаймыз. Жылап сықтай бермейік. Бұның да машақаты оңай емес, айтып қою керек. Бірақ бұның машақаты да оңай емес. Егер одан күмәніңіз болса, Тик Токтан, Ютубтен көріңіздер. Мен бүкіл барысын, қолым тигенде мал туралы нелер түсіріп жүрмін көбінде. Бұқалар туралы видеоларды, солардан көрсеңіз, мал байлаудың қаншалық екенін бұйырса түсінесіздер. Осы бұқалар семіз семіз бұқалар бар. Не қабылдаймыз, заказ қабылдаймыз. Бұқаларды шығару керек болып жатыр. Жақсы, аман сау болыңыздар. Телефон 8 707 680 60 66. Ет іздеген кісілерге, малшы қауымға, жалпы әлеуметтік желілерге барынша таратып қойыңыздар. Еттің бағалары солай, 2300, келіп сойып алсаңыз береміз.